¿Qué hubo, esa barba? ¿Qué fue? Рахмет, күшті, тамаша тілектеріңіз қабыл болсын. Мен таң қалып тұрмын да, біз Бағдан өкегіміз азан кешке шейін жүріп табатын ақшаны үш ақ минутта тауып алдық. Молодец. Әкем беремін. Сен де сен. Тамаша, жақсылыққа жаратыңыздар. Рахмет. Мәселе көңілде, ақшада емес, просто ақша керек бұларға дейді. Рахмет, осылай әдем болып жүре берді. Мен қарындастарым менің болып олар, байла жандарым, мен жандарым, аман болыңдарым. Мен сендердің қағыларыңмын, мен ұмытпаңдар ма? Мен ұмытпаңдар ма? Кешегі ақын жазушы ғұлама адамдарымызды жасырамыз. Кімнің ұрпағымыз білім жүйек деген еппен жастарға үлгі болсын деген еппенен ойлан қалдырмыз. Только қолдырыңыз Аким Шапа, өзіңіз жақсылап айтып бердіңіз. Тол өзіңіз айтып өтіңіз. Бұл қазақтың үш биі. Бірінші Төре би, одан кейін Әйтеке би, одан кейін Қаздауысты Қасбек. Сізге сыйлық, қазір білесіз, барлық нәрсе қымбат. Қазіргі заманда ең қымбат нәрсе ол продукты. Арнайы сізге 1 кило картоп. Ана картопты жерге, күлге аулатып алып пісіріп аласыздар, пойызға құлай басасыздар. Ана кісіге қол көтерсін, торға айтпаймыз. Келіңіз, апа. Жанам, апашым. Қол қатырса айтшесіңіз. Сол көшеде тұрам. Көшеде тұрасыз. Қол қатыр, ресі қол қатыр. Бұл кісі кім назар олайық? Бұл
кісіге тоқталып өтейін, бұл кісі менің жерлесім. Мен осы кісінің жерлесімін, кейін топырақтамыз, бір жерде туып өскенбіз. Бұл кісі менен бұрын енді өмір сүріп кеткен Шамшы Қалдаяқтың жерлесі, отыра ауданда болам, мен маған бір қолсап қойыңыздар. Абайдың шәкірті, ағартушы, тұтамушы, қазақты етігі ғана. Өте керемет. Есімін, бұл кісі кім болар? О, күшті, тамаша, Бауыржан Момышұлы әскери қазақтың қол басшысы болған екен. Мен айтып өтейік. Жамбыл Жабаев. О, күшті. Ақын. Жазушы. Жазушы ақын. Күшті, тамаша, Жамбыл Жабаев. Так. Құдайға, өкінішке орай, өзіңіз біз сияқты кісі ғой сізде. Сізге өкпе жоқ, мына сарқыт сабалатын пакет. Ажаста, бұдан бұлай олдырасы болды. Күшті, құтты болсын.